Ал Алматыдағы әйгілі барахолкадағы өрттің неден тұтанғаны 10 күннен кейін белгілі болады. Тілсіз жау Олжа базарындағы қоймада дәнекерлеу жұмыстарын жүргізіп жатқанда тұтануы мүмкін. Бүгін апат орнына келген өрт сөндірушілер осындай мәлімдеме жасады. Сондай олар көліктер базарға сусыз келді деген ақпаратты да жоққа шығарды. Өзімізде жаңа анықтау барысында жүргізілген мәліметтерге байланысты бұны ешкім былай әдейі өрттемеген, сондай фактылар бойынша әлі ондай мәліметтер жоқ. Яғни бір адамдардың абайсызда өртті жасап алуы мүмкін.